Ата-бабаларымыздың ақтың айзаның үшімен, ақбілектің үшімен қорғаған жерге бұндай азғындардың келмеуін талап етеміз. Біз бұларға халқымыз алайыз. Десятки человек в Актобе вышли на акцию «Воскресенье» против приезда в город группы «Феминита». Она собирается провести здесь тренинг на тему защиты прав женщин, в том числе лесбиянок, бисексуалок и трансгендерных личностей. Ата-бабаларымыз осы ұлтарақтай жердің барлығын біздің ұрпаққа аманат етіп қалдырған болатын. Ендіше бұндай аманат етіп қалдырған жерге сіздердің тайранда жүрулеріңізге, сіздердің саясаттарыңызды жүргізуге ешқандай жол жоқ. Біз түбегейлі қарсымыз. Ұл-қыздарымыз әрқашанда атқа мініп жауға шығып, қалмақты түбімен құртқан батырлардың ұрпағының жеріне азғындар басқалы тұр. Балта шапқалы тұр. Болашағымызға балта шапқалы тұр. Бұл біз қазақтың дініне, қазақтың халқына, ислам дініне қарсы істелген қылмыс деп санаймыз. Вышедшие на протест считают, что представители ЛГБТ пропагандируют чуждые ценности среди подрастающего поколения и поэтому требуют, чтобы местный акимат отменил запланированную встречу «Феминита». Однако участницы группы утверждают, что собираются организовать правозащитные мероприятия и поговорить о правах женщин, в том числе нетрадиционной ориентации. Но в преддверии встречи в Актобе в интернете распространяют лживую информацию о «Фемините», говорят активистки. Қарапиар жасап жүрген топтар, олар біз туралы видео түсіреді. Видеода жаңағы менің суретімді қояды, жандардың суретін қояды, сосын бір жаңағы бір карнавалда жаңа ЛГБТ адамдардың жалаң аш жүрген суреттерін қояды, сөйтеді де жаңа салыстырып, мынаны қараңдаршы, мына екеуі осындай қылып Қазақстанды осындай қылайын деп жатыр деген сияқты бірнеше видео таратты. Сөйтіп жаңағыдай біздің айтпаған сөзімізді айтты қалады. Сосын мысалы Шымкентке барғанда олар ЛГБТ парад болады деп жаңа бізге жаңа келіп тұрған бір 30 шақты ер адам келді ғой. Сол ер адам айтып тұрған сөзі қайда парад, қайда парад, парад іздеп келген. Қарағандыда олар гей концерт іздеп кепті. Концерт қайда? Жаңағы ақпарат таратушылар, біздің жаңағы қарапиар жасаушымыз, олар сөйтіп ақпарат таратады. Олардың енді жазылушылар соны оқиды ғой. Әдейі істей ма білмеймін енді. Көбінесе біз жаңағы Қазақстанның әйелдерге қатысты барлық зорлық-зомбылық түрін азайту немесе жою деген конвенция бар ғой. Сол мәселе төңірегінде соны білуге, қандай зорлық-зомбылықтың түрлерін қалай анықтап білу деген сияқты нәрселерге тоқталамыз. Сейчас нас хотят просто, чтобы мы остановили это мероприятие и, наверное, хотят расправиться. Весной толпа агрессивно настроенных мужчин сорвала встречу феминитов в Шымкенте. В прошлом месяце участницам группы не дали завершить тренинг в Караганде. Около сотни человек окружили здание, где группа проводила мероприятие. На место прибыл спецназ полиции, участниц встречи вывели из здания. Активиста Гульзаду Сержан и Жанар Секербаеву полиция продержала до ночи в отделении. Затем отправила поездом в Алматы. Они заявили, что полиция не сумела обеспечить их безопасность. Ни в Караганде, ни в Шымкенте полиция не стала задерживать людей, которые грозили женщинам расправой.